13-19 қараша күндері Астана қаласында бокстан ересектер арасындағы спартакиада болып өтті. Жамбыл облысының спортшылары жалпы командалық есепте 2-ші орынды еледі. Дәл қазір біз жеңімпаздарды қарсы алуға келіп тұрмыз. Бокстан Астана қаласында 4 жылда бір мәрте өтетін ерлер арасындағы спартакиада турнирі мәресіне жетті. Байрақты бокс бәсекесі Билайн Арена спорт кешенінде өтті. Спартакиадада еліміздің барлық өңірлерінен 250-ден астам былғары қолғап шеберлері сынға түсті. Сайыстың нәтижесі бойынша Жамбыл облысының спортшылары 3 алтын медальға қол жеткізді. Атап айтатын болсақ, 60 келі салмақ дәрежесінде Бибарыс Шексен, 67 келі салмақ дәрежесінде Дулат Бекбауов және 75 келі салмақ дәрежесінде Диас Молжігітов бірінші орынға ие болды. Енді бәрі ойдағыдай болды. 3 баламыз финалға шықты да, 3 баламыздың бәрі алтыннан алқа тақты. Өте қуаныштымыз. Бұл 3 чемпион спартакиадада неше жыл болмаған. Бізде соңғы рет осыдан 10 жыл бұрын ба 2 чемпион болған. Енді осы 3 чемпионға жетіп отырып, тыңғылықты дайындалдық. Балаларымыз сақада сай болып, жақсы өнер көрсетіп келдік. Алла қаласа, иншалла. Жеңісім оңай болған жоқ. Бұл жарысқа бәрі мықты болып, дайын болып келген. 4 жылда бір өтеді. Бұның алдында 57 салмақ килограммда бокс алсатын, 60-қа көтердім. Осы бірінші 60 килограммдағы үлкен жарыс спартакиада қатысып, Аллаға шүкір бірінші орын алдым. Бұл менің ғана жеңісім емес, Жамбыл облысының баршамыздың жеңісіміз. Командаға рахмет айтқым келеді, өзіміздің Жамбыл облысының командасына. Бұған ғана тоқтамаймыз. Құдай қаласа, үлкен жарыстар, додалар келеді. Жақсы жаңалықтармен қуантатын боламыз. Жеңімпаздарды қарсы алу салтанаты жоғары деңгейде өтті. Спортшыларды күтіп алуға олардың ата-аналары мен жанкүйерлері жиналған. Наргиза Түреқұл, Ислам Қамшыбек, Азамат Бескенов, 7-7 News.